Сәлеметсіңдер ме балалар? Сендермен шәкірт онлайн мектебі. Бүгін бізде жаратылыстану сабағы. Мен Жазира Бейсенбай қызы. Балалар, осыған дейін біз электр энергиясын қайдан алуға болады, қайда жұмсауға болады туралы өткен болатынбыз. Ал бүгін электр құбылысы жануарлардың электр құбылысын бөлетіні туралы өтетін боламыз. Және не басқа да табиғи құбылыстардың электр құбылысын қалай бөлінетіні туралы өтетін боламыз. Ең алдымен алдарыңызда берілген кітапта 68-ші бетте инфографикаға назар салайық. Бұл жерде бізде әртүрлі балықтар берілген океанариум бар. Океанариумда балықтар көптеген тірі организмдер электр зарядын бөлетін қасиеті бар. Олардың ішінде, мысалы алатын болсақ, жайынның электр зарядын шығаратын мүшелері денесінің бойында орналасқан екен. Семсер балық Амазонка өзенінің тұщы суында тіршілік ететін балық. Ол әлсіз электр зарядын шығаратын балықтарға жатады екен. Тұтас қанатты балықтар жемтігін өзінің электр зарядтарымен жансыздандырады екен. Сосын барып ол жемтігін жейді екен. Тропиктік Америкада өзендерінде тіршілік ететін жылан балық ең күшті электр зарядын шығаратын балық. Ол адам өмірі үшін өте қауіпті екен. Біз жанды және жансыз табиғаттан да кездестіреді екенбіз. Олар кейбіреулері қауіпті, кейбіреулерінің ешқандай қаупі жоқ екен. Кейбір жануарлар тіпті өзінің жемтігін сол электр құбылысы арқылы ұстайды екен, жансыздандырып жейді екен. Балалар, табиғи электр құбылыстарының пайдалылары және зияндары да болады екен. Соның ішінде зияндыларының бірі найзағай. Ерте заманда адамдар найзағайдан қорқады екен. Себебі олар найзағайдың қалай пайда болатынын білмегендіктен. Ендігі кезекте балалар, найзағай туралы бейнебаянға назар аударайық. Найзағай табиғаттың қызықты әдемі құбылыстарының бірі. Алайда оның әдемілігі сізді қаншалықты таң қалдырса, соншалықты үрейлендіре де алады. Иә, ол кәдімгідей қауіпті. Статистика бойынша орта есеппен бір күнде 8 миллионға жуық найзағай жарқылдайды. Ал жылына аспан 300 миллионға жуық рет дүр сілкінеді. Қандай қызықты! Шынымен де найзағай ең биік тұрған заттарға түсуі мүмкін. Мысалы, айдалада тек бір ғана ағаш болса, ол ағашқа найзағай түсуі мүмкін. Балалар, есімізде сақтайық. Күн күркіреуі кезінде жалғыз ағаштың астында тұруға болмайды екен. Найзағай деп отырғанымыз аспанды қара бұлт жапқан кезде онда жиналған электр зарядтарын айтады екенбіз. Ендігі кезекте тәжірибе жасайық. Тәжірибе үшін бізге керекті құралдар ол тарақ жай және күріш пен пияз қабықтары керек болады. Біз Негеш пен Эврикамен бірге тәжірибе жұмысын жасайтын боламыз. Күрішті пияз қабықтарынан қалай ажыратуға болады? Бұл үшін біз электр құбылысын өзіміз жасаймыз. Ал ендеше құрал саймандарың дайын болса, кеттік. Балалар, тәжірибе құралдары дайын болса, ендеше іске кірсек. Тарақты қолымызбен қатты үйкелейміз. Қолымыз және тарақ қызған сияқты болады, өте ыстық дәрежеге жетеді. Осы кезде электр құбылысы пайда болып жатыр деген сөз. Балалар, көріп тұрғандарыңыздағыдай, пияз қабықтарынан күрішті осылай тазалайды екенбіз. Бұл кезде бізде электр құбылысы пайда болды деген сөз. Балалар, тәжірибе өте қызықты болды ма?
Жарайсыңдар. Осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Балалар, есімізде сақтайық. Найзағай барлық тірі ағзалар үшін өте қауіпті екен. Абай болайық найзағайдан. Бүгінгі сабақ сендерге ұнады деген ойдамын. Келесі кездескенше сау болыңдар.